бұдан былай алматы метросында жолақына қолма қол ақшасыз яғни банк картасымен төлеуге болады жер асты көлігімен жүретін жолаушылар үшін әр бекетке арнайы рейтерлер орнатылды сондай ақ оңай жүйесі арқылы да төлем жүргізу мүмкіндігі қарастырылған мұнан бөлек жолақына арнайы чипі бар смартфонның көмегімен төлеуге де болады қазіргі таңда қоғамдық көліктің осы экологиялық заманауи түрін күн сайын 40 мыңға жуық жолаушы пайдаланады екен мен жол осы карталық жүйе арқылы төлеу ұсынысы өте тиімді деп санаймын ол жолаушыларға қызмет көрсетудің сапасын арттырады